оқушы бар? Мен бұл нәрсені білесің бе? Ей, айтпаймыз. Алтын ала алмайсыз ба? Иә, алтын ала алмаймыз. Просто біртіндеп көріп шықсаңдар болды. Қазір осы топта бір қатты өте мықты оқушы бар. Соның аты бұл жерде жазылған. Көреміз, бірақ ешкімге айтпаймыз кім екенін, соңғы оқушыға шейін. Ал онда бізде соңғы кімнен бастаймыз? Мадинадан бастаймыз. Кел, тез, тез, тез. Давай, давай, давай. Көр, бірақ айтпайсың ешкімге кім екенін, жарай ма? Айтпаймыз. Кел, бұл Абзал. Давай, тез, тез. Иә. Ақниет біледі екен, көрмей ақ қояды. Иә, мен көрмей ақ қояйын. Ал, кел, кел, кел. Орын дайындап тұр, кімге де орын дайындап. Абзал. Ай, Бейбарыс, давай. Айтпаймыз, иә, кім екенін. Келе ғой. Бейбарыс, мынаны оқы. Кім екенін білдің ғой. Кел, Абзал. Барат, кел. Болыңдар. Кім екенін қатты біліп алыңдар. Кел, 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 Әділет. Кім екенін айтпаймыз. Ал, Әділет кім екен? Айтпаймыз ғой, апай. Кел, Жібек. Кел. Кел, кел, кел. Дайын отыр, Мади. Кім? Әсел. Әсел. Кел, ал, кел. Реакциясы Дайын күшті тұр, дайын болды. тұр. Иә. Ал. Шахзод дайын тұр. Білдің ғой, Әсел кім екенін. Кел, Аида, Шахзод дайын тұр. Енді сен, Шахзод, бүгін келдің, біздің топта ең қатты мықты оқушыны көр. Иә? Сен де сол топқа қосыласың, Құдай қаласа. Ал, Информатика. Иә. сонымен бізде кім мықты екен? Ана математикадан беретін ағай ғой. Ал, жақсы. Сендер өздеріңді